Ага, осы жаңалықта бір өте бір қызық той түсірдім. Иә. Енді мен сол күн көрісім сол ғой. Сондықтан осы жаңалықта бір той болды. Маған хабарласып тамада айтты. Халал той болады. Кілең мұсылмандар болады деді. Кіріп барсам жаңағы қазіргі замандағы заманауи қатындар шаштарын желбіретіп жіберген, шаштарын бояп алған, тырнақтар аюдай, шашын көзін бояған, көздерін тыртитқан. Не халал той дедім? Түсінбей отырмын да. Біраздан кейін қарасам кіре бастады еркектер. Бір топ еркек кірді, жас балдар 25-35 арасында. Бұрын сақалы бар, бұрын күн жоқ. Білдім осылар кеңі деп жаңағы иманды болып жүрген. Енді біраз той басталды, тамада айтты. Біздер деген шариатқа сай той бастайық деп жатырмыз, сондықтан былай болсын деді. Мына оң жаққа еркектер отырады, сол жаққа әйелдер отырады. Араласып отырмайсыңдар деді. Екі ортада қыз бен жігітті алып келіп отырдық. Ең қызығы ағам, қарап отырсам жаңағы мұсылман деп отырған өздерін адамдар басында кейбіреуін бас киімде жоқ. Ұстаз деп жаңағыларды керемет деп шығарды, сөз сөйледі. Қарап отырсам 25-35-тің ар жағындағы балдар. Бұлар қалай ұстаз болады? Енді халал той деп айтайын десем, халал деп айта алмаймын. Өйткені мына жақта деген жаңағы уын шашып отыр жаңағы перілер. Енді осындай бұл не білдіреді аға кезде айтасың өзің ойын. Бұл деген осы біздің қоғамдағы жағдай. Ана жерде отырған. Бұл енді бұны қалай бір жерде бір жағынан енді сен айтып отырсың мен осы тыңшы сияқтымын деп. Енді бұл тілші тілшілік заман ғой. Зерттеу қазір қарап отырсаң мынау зерттеп жатырмыз дейді да мынау ананы зерттеп жатырмыз деген. Адамда екі түрлі жағдай бар. Мына көбісі зерттеушілер мен әртіс. Әртіс яғни ол әртістік та соны бір уақытша ғана соның кейпіне кіріп, сосын соның арасына кіріп, ол да бұл тыңшылық деген ғой. Сөйтіп зерттедім дейді. Ол адам онымен зерттей алмайды мысалы. Бұл жерде мына рухани өмір деген басқа. Сен қазір біз ата жолын зерттегенмен де, сен әлі соны әлі әртістік бар. Әртістік қан мынау отырған қалыпты. Әртістік сол уақытша бейімдеу да. Ол мына әр нәрсенің оның халіне келу керек та. Соны қалыны кіріп. Осыны қалыны кіру дегенде мына өлім зерттеу үшін сен соны өліп көруің керек. Мен қазақ, мың төрілген деген қазақ халқына өлімнің ең бір несін меңгерген халықпыз да. Өлім деген қандай болады рухани деген. Сондықтан мына зерттеу дегенде мен көп жағдайда енді төмен зерттемейсің, төменге зерттеуін қажет жоқ. Оны қазір биікке шыққаннан кейін төмен онсыз да саған көрініп тұрады айнадай. Ол үшін сен соны биікті зерттеу керек. Биікте шығуға тырысу керек те, биіктен қарау керек. Биіктен қарау үшін сен рухани түрде сол қандай биікті көрсең, соның қаліне кіру керек те. Мен сол мына тарихатшыларды зерттедім, мына тарихатшылардың қаліне кіріп көрдім. Мен шығарып жіберді дұрыс емес екен оны. Дұрыс емес деді. Сен төмендеп барасың деді. Сол сияқты мына яссауи тобылардың несін олардың қаліне кіріп көрдім. Хал қандай едім? Хал арам бірге жүріп, солардың халіне кіріп көрдім де, сөйтсем ол тіптен мен ол оған маған келмейді дейтін болдым. Дұрыс емес ол. Сосын оларға өзіне де айттым. Соны Нарынбай тақсыр деген болады. Соны балдарына айттым, сендер келдің де, ата жолыңнан келдің, сен төмендеп тұрсыңдар деп. Осындай нәрселердің бәріне кеп, сосын барып, енді мен зерттегенде Абай мен Шәкәрім ғой мен үшін. Ең бір биік әлі сөйтіп барып, мен сол Абайдың халіне кіруге тырыстым. Шәкәрім атамыздың 9 жыл, 10 жыл, 15 жыл кәдімгі 13 па 14 рет басына барған екенмін. Сөйтіп әрқандай сол мен бір халге кіріп жүрдім. Сөйтіп сол қалге кіріп, сол Абай тұрғысында, Шәкәрім тұрғысында сол мына рухани өмірге қарау мінекей. Яғни ол аянмен кіреді. Осынан барып мінекей шығармашылық пайда болды. Осынан барып мынан. Екінші жаңағы мынау, енді сен айтып отырсың мен ана жұрт шошытпайын деп, сен төмендеп барғаннан кейін ол сен өзіңе солардың десін жоғыстырасың, яғни сырттан басқа жоғас дейді да. Бұл жерде енді сен зерттеуші болу үшін неғұрлым сен өзіңнің тұрақты бірден ұстауың керек, ана биіктен қарауың керек та. Яғни сен шапаңды тастауың керек, сен тақияңды тастамауың керек, сондай дәрежемен қарау керек. Енді қазіргі таңда бұлардың бәрі енді ол халге жатады. Бұлардың бәрі қара нәсілге жалғанып кеткендер мінекей. Қазіргі мынау неге мына латын таңбасына құштар, неге
арабтың салтына құштар, неге осында қыздарымыз Қытайға шығып атып, осылардың бәрін жауап бірі отыр. Ол мына қара нәсілге төмендеп кеткендігінен. Ол қара нәсілге төмендеп кетудің бір себебі бәрі кеп сол иманға тіреледі, яғни ширк иман. Әлемдегі иманның бәрі тозды, сол имандым деген халықтар бірін-бірін қырып атыр, әлемге терроризм қауіптеніп атыр. Олардың бәрі осы мына рухани терроризм бұның аты. Ең қауіптісі мына рухани терроризм мінекей. Осының кеше мына Баля деген бір кемпіріміз бар, сол жазыпты, бір тойға барып едік, осындай тойға барып едік, алдымызда деді, мына қоранып алған 3-4 бір 2-3 қыз отырды деді, келіп. Сөйтіп қарасын жақсы дейді, онда айтып отыр, енді жұрт халық қазір енді түсінбейді сондай деп. Сөйтіп отыр бір кезде дейді, ана солар дастарханның басынан тұрып та кетті дейді, мына намаз оқимыз деп дейді да. Ол енді әбестік қой, дастарханнан ас қайтармайды. Сонан бір кезде дейді, қайттан келіп отырды дейді, намаздарын оқып келіп. Бір кезде жұрттың бәрі тонпонтайын, асаба тұрып бәрін тарқатқан кезде, апыр-топыр жұртпен бірі итерсе, бірі естен шықты дейді, ана жұртқа жол беру керек. Сонан дейді, енді ол мына нәзіктігінің қарап отырсаң дейді, анау өздерін біз имандымыз, намаз оқымыштың өмірін қарапайым ғана қазақтың әдебі жоқ та мінекей. Міне, бұл неден пайда болды? Осыны әдебі жаман ауылға әйеліңді апарма дейді, қазір осының бәрі мына етек басылық қызтекелік, анау тұрған жаңағы тұрған сақалды жас баланы қызтеке, өйткені ол жастар осындай ақыл айтқан жерде қызтекелік болады. Ол 40-та, оны Құранда ашықтан ашық тұрғанда баланы 2 жасқа дейін емізу керек, 40-қа келгенде ақыл толады деген. Осы Құранның аятын бірінші бұзып отқан мәсхат мінекей. 40-қа жетпейтін балдарды сен иман болдың, сен керім иман деген ол иман болу үшін сен сол иманның дәрежесін меңгеруің керек қой. Ал иман деген амал мен егіз. Сен 40-қа толмай, сен қанша 100-ден керемет бола бер, сен қара қуатыңды, 8 қуатыңды жаға алмайсың, жыныңды меңгере алмайсың. Сен бәрі бала шағаңды өсіріп, ана сынақтан өтпей, сен бәрі имамның қуатына жалған алмайсың өзіңді. Мынау ескі ата бабаның өзінде. Ата дәстүрін ұстай алмасаң, оның тағы жоғалтасың. Осының бәріне кінәлі кім? Осының бәріне кінәлі отырған, анау отырған біздің өздерің керемет, атаққа пісіп, мәз боп отырған, анау отырған Дулат Исабеков, Мұхтар Шаханов, Мұхтар Мағауин, отырған анау Ғарифолла есімде осылай осындай алдың қазақтың ақсақалы болатындардың бәрі осылар ширк әйімен үрген мінекей ширк қосулар солар мінекей. Осылар құртып отыр. Енді қазіргі осыны құртып отқан біздің қатарымызда отырған мына ақсақалымыздың бәрі кезбе шал болып кеткен. Көшеде кәдімгі қай жерде той, қай жерде ойын сауықта жүргенде міне осылар құртып отыр. Бұлардың бәрі қазір енді зейнетақысын алып, бұл енді тек қана қадырмаған бұрынғы отырған прокурор, сот осының бәрі үлкендік жоқ қазақта. Кемпірлік жоқ мінекей. Сондай болғаннан кейін анандай жастарға ойна кейін істеп отыр ғой. Ойна кейін істеп отыр. Қазақша сөйлейді, қазақша той өткіземіз дейді, бірақ бір үн болған жоқ, беташар болған жоқ. Жаңа қажым қамажай билер болған жоқ. Енді қазақ ұлты бір күй тартылған жоқ, домыран үні естілген жоқ. Енді қазақтың неге мынандай несі осындай үні қуаттанбай отыр? Осындайдың бұның бәрі біз тілімізге байланып тұр. Біз қазақша сөйлейміз, бірақ кеше айттың 49 таңба кириллица ұрыны жазбасы деп орыстар меңгеріп отыр ғой. Орыстардың рухы неге биік? Орыстардан бүтін Қытай қазір қорқады, олар бұл жауын керек. Неге биік? Өйткені қазақтың рухы қазір орыстарда тұр. Жиын ғой. Соған алып кеткен. Себеп олар мына кириллица таңбасын өзінің біз ата бабадан келе жатқан біздікі дейді. Оларда махаббат бар кириллицаға деген. Я көрдің ба? Таңбасына деген махаббат болған жерде ол ұлт жоғалмайды. Енді біздің қазақтың арасынан шыққан әбілістің ұрпақтары, Назарбаевтың соңына ергендер бұл кириллицаны жою керек. Бұға қызмет жасап жатыр. Яғни бізде қазір махаббат жоқ, біз білмейміз. Бізге біреуіміз латынды жақсы көреміз, біреуіміз ескі жазуды көреміз, біреуіміз арабшаны тыңдаймыз. Бізге қазір таңбаға деген махаббат жоқ. Енді тағы да біреу сұрақ қойып, мен саған да жібердім. Мына дейді, кім бұны біз бірер жазып алдым ба? Кириллицада магия бар ғой дейді. Магия. Рас. Таңба тұр дейді. Таңбада қорқады дейді. Қорқады дейді. Себебі қазіргі мынау үні қысқарып, мына Құранның үнінен ажыраған, қылымнан табаны жерден ажырағандарда кириллицадан шынында қорқыныш пайда бар. Сондықтан олар кириллицаны жек көреді. Олар латынша атын жазып отқан. Себебі неге? Онда магия бар. Оны өз дәрежесінде ар ұятпен меңгермейсің, кириллицада ол магия бар, сен теріске бұрып кетеді. Соны біліп отыр.
мына не отқандар қан латын менен не отқан осыны біліп отыр. Бұл магияны аңқығы деген ана өзі қазақтың төл үндері бар ғой. Сонда тұр. Және осы уақытқа неге 40 әрке қалып тұр, ашылмай тұр қалғандар. Қалғандарына санмен тұр, мен кеше келіп таң қалдым. Анау тұрған таста тұрған таңбалар магия сонда тұр. Біздің үндік қуатымыз сонда тұр. Енді осылардың бәрін кейін әлемдегі компьютерге осы кем мына орыс ойлап шығару мүмкін. Ертең компьютерге осы тол 49 әріппен компьютерге салатын болса, біздің пошталарымыз ана тұрған таңбалармен атын болса, оны ешкім бұзбаша алмайды. Мінекей. Бұның компьютерлік жүйедегі үлкен қуаты болады оның. Оны әлем мойындайтын болады. Осыны құрту үшін қазақты таңбасынан ажырату үшін мінекей Назарбаевтың саясаты, біздің мына білімді қауымның саясаты. Бұған бір түбек келеді. Енді осындай жағдайда мына кириллицаны жоғалту не үшін керек болды? Біз қара нәсілге байланып, ана темірге бағыну үшін, мына мал сияқты болу үшін, бұл ибілістің жобасы ғой. Соған келеді ғой. Осыған келді. Міне, енді Тоқаев осыны бастады. Қара. Енді қазір Қытайдан шыққан 5G интернетпенен жұмыс істейтін ол адамның көз қарашығынан оқиды. Сенің ана тұрған сен телефоныңды қарайды, не айтқаныңды оқып қояды. Сөйтіп басқарып біз сондай отырмыз дейді. Ол неге? Ол төменгі жәндікті деңгейге түскен халыққа шында ол солай басқаруға болады. Ол жәндік тұр ғой. Өйткені оның көзінде де бәрінде де оқып тұрады. Бірақ осы Тоқаевтың осы албатқан несін қирататын қазақтың кішкентай мына біздің әлеуметтік топ біз боламыз мінекей. Себебі сол тұрған аппарат біз тұрған жерде жұмыс істемейді. Біздің қарашығымыздан да оқи алмайды, біздің телефонымыздан да ештеңе оқи алмайды. Сондықтан осы сондықтан не істеу? Біз кириллицаны терең меңгеруіміз керек. Қуат сонда тұр, магия сонда тұр. Сонда ана Қытайдың мақтанып отқан нәрсесі қазақ халқына жұмыс істемейді. Сонда миллиардтаған ақшаны шашқан Тоқаев ертең тарихта зұлым болып қалады мінекей. Осыны күні бұрын осыны ескерту керек. Егер сендер зұлым болып қалатын болса, бұныңды дуарында сендердің сол ана аппараттарың жұмыс істемейтінін дәлелдеп беруге мен дайынмын да. Ал көріңдер мен түсіріп сонда. Мінекей мен ата жолының артынан сол аппараттарыңды сендерді мазақ қылуға мен дайынмын. Бір аятпен ақ соның бәрін бұғаттап тастау керек та. Болады. Сондықтан адамның өрісінде Құран тұратын болса, Құраннан артық сенің қорған да Құраннан артық Алла таған арс алып деген кезінде қазақта болған арс алып деген адамның сыртында тұратын Құран. Міне, ақ кітап дейді міне оны. Соны айтып жатсыз. Ақ кітаптарың дейді. Адамның ақ кітабы болса, сен ешқашан да сені ақпарат ала алмайды мінекей. Міне өз осыған келдік қазір. Осыны енді мазақ боламын дейтін болсаңдар, әрі қарай жалғастыра беріңдер, көріңдер. Бәрі кириллица қазақтың таңбасы екен, әлем дәлдейді, орыстардың өзі дәлдеп береді. Сендер қазір мына мәңгіт надан топастар ертең ұрпақтарың алдында масқара боласыңдар. Егер де ол қазақ болып қаласаңдар әрине. Таңғалатын жағдай. Қарап тұрсаң, билік деген халыққа жау болып алды да. Бір ойлап жүрген бір зұлымдық сияқты халық. А жоқ, билік емес жау. Халықтың анау отқан жауы отқан анау партия құрып отқандар. Халықтың жауы ол Назарбаев емес, мына отырған біздің философия мектебі ана философтарымыз. Біздің психологтарымыз, ана отырған сол ана вакцинаны қалай тықпалап отырған халықтың жауы солар. Өйткені олар қазақтың ғана баласынан бастап қазір ана екпін егіп мәңгіттендіру керек деп отыр. Мінекей. Соған ақша үшін олар қазір осындай заң шығартуға не болады? Бекболатқа Алла тағала ырза берсін. Енді сол иманын әйтеуір сол шіріге ман ауыстыруға Алла тағала нәсіп етсін деп тілейміз. Осындай шығу керек. Ол айтып отыр ғой. Бізге келіп туған туысқандарымды салып ертең қол қойдыруға мәжбүрлейсіңдер деп отыр. Сендер ана әртіс сияқты ана алдында ақша тұр деп тұрмын. Осы міне, міне бір адам болса да айтты. Мынау парламент депутаттар кімге қызмет жасайтынын Бекболат айтып отыр мінекей. Оянса екен сол депутаттар, рухани оянса екен. Оны ояндырмайды. Оны рухани ояндырмайтын біздің білімді қауым. Оны ояндырмайтын біздің мазхабымыз. Оларды ойындайтын біздің мына тарихатшыларымыз. Мына өзіміздің мына көшеде көтін ашып жүрген, жалаңаш жүрген қыз қатындарымыз. Мінекей бұлар тұрған кезде біз қазір сусамыр дертінің несін қазақ халқын тазаруға соны көрсетіп отырмыз. Егер де бұның бір дәрі табылатын болса, солардың шығатын болса, бұны әлемге мақтанар еді де біреу үндей алмайды. Кәне тексерейік деп ең болмаса біреуге сұрау қоймайды сол отырғандар. Өйткені қорқады. Өкпе ауырының туберкулездің оның да шипасы бар мінекей. Қандай туберкулезінде қазақ халқы емделуге болады? Бауыр ауырының қасында қазақ халқы
әлем бойынша ешқандай міне ағза ауыстырмайтын халыққа айналуымыз керек. Бірінші мінекей. Біз мына осындай мына бірінші мына тән саулық осы мынандай дәріге мына неден байланудан осындай аурудан сауығымыз керек. Ол сауықпай сенде иман да болмайды, сенің тәнің сауықпай. Сен ол тәнің сау болмаса, сенде ақылың да дұрыс болмайды. Сондықтан ең бірінші ақыл тәнді қорғайды. Мінекей, тәннің саулығын ойлайды ақыл. Егер де сенің тәннің саулығын ойламайтын, ол ақыл емес ол. Құр білім ғана. Сондықтан қазақ халқы қазір ақылға келу керек. Ол ақыл не керек? Біз қазақ халқы қазір мына қой, анау отырған мынау көп нелер бар ғой, жаңа отырған байлар бар, дәулеттер мақтанып отыр, мешіт салдым деп отыр. Осылардың бәрі айналып келгенде ешқандай да ол сендер соны мешіт салып қайта масқапты көбейтуге басыңдар. Мешіт әр адамның өзінің үйі болу керек мінекей. Мешіт әр адамның жүрегінде болу керек мінекей. Біз сол мешіттерді салуға сол қаражат жұмсамай, сол біздің табиғатымызды, жерімізді, тілімізді, ділімізді қорғамай, сендер байларың отқан имандарың бәрі әшін шірік иман. Ол қазаққа керек емес иман. Бізге қазаққа керек ең бірінші не керек? Бірге қазақ халқына қазір ақыл керек. Жақсы ағайын. Ақылды болайық ағайындар. Ақылға келейік.